Сәлем, құрметті оқушылар. Біздің бүгінгі тақырыбымыз ол ежелгі Египет, ежелгі Мысыр деп аталады. Яғни біздер білеміз да, ана сабақта біздер Қосөзен мемлекетінің тарихын қарастырған болатынбыз. Яғни Қосөзен мемлекетінің мәдениетін, олардың өмір сүру ерекшеліктерін қарастырдық. Бүгін сол Қосөзен кезеңінің замандасы болған, яғни Қосөзен мемлекетіне тағы да әлемдік бір әрі өркениеттердің бірі ежелгі Египет, яғни Мысыр туралы осы тақырыпта қарастыратын боламыз. Ежелгі Мысыр, яғни Египетті ежелгі заманда бұл аймақты қара жер деп атаған болатын. Египеттің батыс аймақтарында ливиялық тайпалар мекендеді, және ең бір маңызды осы жерде фактор, яғни дүние жүзіндегі ең үлкен өзені осы Ніл өзені осы біз білетін Египеттің Египетте құйған Египетте пайды Египетте құйған болған болатын. Яғни ол тікелей Жерорта теңізіне құйды. Оның жалпы километрі алып жатқан 5589 километр болды. Міне бүгінгі таңдағы сол уақыттағы ежелгі Египеттің өркендеуіне және үлкен цивилизацияға, яғни өркениетке айналуына әсер еткен бірден бір фактор әрине бұл Ніл өзенінің болуы болатын. Яғни енді біз ана сабақта да білеміз, Қосөзен мемлекеті не себепті өте дамыған мәдениетті аймақ болды. Яғни экономикалық жағынан да, саяси жағынан да, діни тұрғыдан қарастырсақ та, өйткені олардың қалалары өте дамыған болды. Не себепті? Өйткені олар өзеннің бойында орналасқаннан кейін. Дәл сол секілді тағы да басқа тарихи процестерді тарихта қарасақ, тағы да бір басқа елдерде осындай өркениеттердің көбісі өзеннің бойында пайда болған. Мысалға, Үндістан өркениетінде Ганг өзені айрықша аталатын болса, Қытайда мысал үшін Хуанхэ өзенінен бастау алады. Мысалы, Қытай мәдениеті, иә. Қос өзенде бұл біз білетін Евфрат пен Тигр болды, ал Египетте осы Ніл өзені болды. Египеттіктердің ең негізгі табиғи байлығы олар тас болды. Соның ішінде гранит, актас, диорит, базлит, порфир, малахит, бирюзо дейтін секілді әртүрлі тас өнімдері осы ежелгі Египетте болған болатын. Египеттіктер жалпы айтқанда тас олардың ерекше құралы болды. Ең байлы табиғи байлығы болды деп қарастырылады. Яғни даже біз білетін мына пирамидаларға салынған пирамидалардың да үлкен бөлігі осы тастардан тұрғызылған болатын. Ніл өзені енді территориясына қарайтын болсақ, яғни Ніл өзені бұл Африканың солтүстік шығыс бөлігінде орналасқан болатын. Яғни қарап отырсаң, Ніл өзені ол Египет сол уақытта Азия мен Африканы құрлық арқылы байланыстыратын үлкен мемлекет болды. Оның аймақтарында мысалы ірі қалалар болды. Мемфис, неяқта, иә, Мемфис сол уақытта Египеттің негізгі астанасы болды. Мына оңтүстік бойында да үлкен-үлкен қалалар болды, иә. Абдов деген сияқты, Абидов деген секілді қалалар болды осы аймақтарда. Ахиттатон дейтін секілді қалалар болды. Қарап отырсам, бұл қалалардың барлығы дерлік Ніл өзенінің бойында орналасқан болатын. Сонымен қатар енді мына жерде Фивада қаласы болды, яғни осы Мемфистен кейінгі ең ірі орталықтардың бірі болған Фива қаласы болды. Жаңа біз білетін пирамидалар, храмдардың барлығы осы Египет Фива қаласында шоғырланған болатын. Енді аймақтың көбісі, көп бөлігі олар шөлейтті болды, бірақ шөлейтті болғанына қарамастан оларда егіншілік өте жоғары деңгейде дамыды. Ніл өзені осы Египет Ніл өзенінің аңғарына қарай екіге бөлінді. Яғни мына үстіңгі бөлік төменгі Ніл деп атаған. Өйткені неге төменгі? Өйткені Ніл бойы мына Нілді Жерорта теңізіне құйғаннан кейін мына аймақты төменгі бөлік деп есептеді. Ал өйткені Нілдің бастауы ол оңтүстіктен басталады. Ал жоғарғы Египет деп, яғни жоңғарғы немесе жоғарғы аңғар деп оның оңтүстік бөліктерін атады. Өйткені оңтүстіктен мына аймақтардан тікелей бастамасы Нілдің осы аймақтардан басталғаннан кейін. Келесі, ежелгі Египеттің тарихнамасы мен әлеуметтік шектелуіне тоқталатын болсақ, Египеттің тарихнамасы біздің заманымыздан бұрынғы 24 мың жылдықта адам тығыз қоныстанған жерге айналған болады. Яғни біздің заманымыздан бұрынғы 4 мың жылдықта олардың тарихы басталды.
алғашқы мемлекеттерді оларда номдар деп атаған болатын, яғни немесе шағын мемлекеттер деп атаймыз ба. Мысалы үшін қос өзенде қала мемлекеттерді патисилер деп атады, яғни қала мемлекеттер ол аймақта өмір сүрген. Гректерде полистер деп атады. Дәл сол секілді енді ежелгі Египетте қала мемлекет дейтін белгілі бір түсінік болмаған болмады, бірақ шағын мемлекеттер деп атады. Яғни ол енді кішкене қала мемлекеттерге ұқсас болды. Сосын шағын мемлекеттерді барлығын не деп атады? Номдар деп атаған болады. Сол номдардың 40-қа жуық саны болды. Осы номдар өзара бір-бірімен соғысып, нәтижесінде тек қана екі ақ қана патшалық қалады. Яғни жаңа аңғарына географиялық ландшафтына қарай бөлініп кетеді. Екі мемлекет құрпат географиялық ландшафтына қарай. Төменгі ағыс, төменгі аңғардағы патшалықты біздер жоғары Египет деп атасақ, оңтүстіктегі жаңағы төменгі аңғардағы солтүстік патшалық деп атасақ, яғни төменгі аңғардағыны, ал оңтүстікте біздер оңтүстік патшалық деп атадық, жоғарғы аңғарда орналасқан қаланы. Патшалықтардың енді ерекшелігі бұл енді әртүрлі жағынан болды. Бір-бірінен ерекшелену үшін патшалар өзінің киіну ерекшеліктері, стильдері де басқаша болды. Мысалы, ақ тәж киген патшаны оңтүстіктің патшасы дейді, қызыл тәж кигенді солтүстіктің патшасы деп атаған болатын. Біздің заманымызға дейінгі 3-ші мыңжылдықта, яғни кейбір деректе 4-ші мыңжылдық деп көрсетеді, сол уақытта Египетті оңтүстіктің патшасы болған, яғни ақ тәждің иесі болған Менес патша осы Египетті бір орталыққа біріктіреді. Барлығын бір орталыққа біріктіреді. Яғни солтүстікті басып алады. Сөйтіп бір ортақ үлкен Египет патшалығының негізін салады. Сонымен қатар жаңағы арнай сабақта айтқанда ежелгі дәуірдің басты айырмашылығы неде болды? Ол әрине құл иеленушілікте болды. Яғни құл иеленушілік, құл саудасы бұл ерекше дамыған болатын сол кезеңде. Міне дәл сол секілді ежелгі Египетте де құл иеленушілік жоғарғы деңгейде дамыды. Ал жалпы құл иеленушіліктің оларда орнаған кезеңі біздің заманымызға дейінгі 2000 жылдықты айтады. Қарқорсты негізгі енді шаруашылығы жаңа айтқанда егіншілік болды. Соның ішінде олар негізгі өндіргендер арпа, бидай болды. Тазартылған дәнді, қамбаларды сақтаған болатын арпа мен бидайларды. Астанасы енді Мемфис қаласы болды. Сонымен қатар Менес патшаның кезінде олар сонымен қатар осы патша египеттіктер Египет бір үлкен патшалыққа біріккеннен кейін көрші мемлекеттерге әскери жорықтарды ұйымдастыра бастайды. Яғни барлық билікті Мемфиске шоғырландырады астана ретінде. Кейін патша болған Менес патша үлкен әскер бастап шығысқа қарай жорық жасап шығыста Синай түбегін жаулап алады. Ал оңтүстікке олар Нубия территорияның кейінгі аймақты жаулап алады. Нубия деген яғни солтүстікте жаңа Синай түбегі деп көрсеттік қой. Қазір оның картада бар. Осы міне Синай түбегіне қарай Мемфис орталық болса, солтүстікіне батысқа қарай олар Синайға жорық жасайды, ал оңтүстік аймаққа қарай, оңтүстік солтүстік батысқа қарай Синайды жолдайды, ал оңтүстікке қарай олар жорықтарды ұйымдастырып, мына аймақтардағы ең бай қуатты Нубия патшалығын жаулап алады. Яғни алғашқы жорық бағыты екі бағытта жүргізеді. Бұлай және бұлай, яғни оңтүстікке қарай, сонымен қатар мына оңтүстік батысқа қарай жорықтар ұйымдастырылады. Осындай бір ерекшеліктер байқалады. Сосын патша әкімшілігінің кезінде енді әрбір мемлекет болғаннан кейін оның белгілі бір администрациялық органдары болады, иә. Патшаның билікке өзі жауап бере алмайды, сонымен қатар оның көмекшілері болды. Сол себепті патшадан кейінгіде билікте тұратын ықпалды адамдар болды. Олар кімдер болды? Олар әкімдер болды. Әкімдер, яғни патшаның сол кездегі патша деуге болады, перғауын дейміз бе, иә. Көбінесе перғауындар деп атайық. Сол перғауындардан кейінгі екінші орында тұрған адамдар солар болды. Әкімдер. Әкімдердің басты атқарған қызметі не болды? Олар сол патшаның айтқан бұйрықтарын орындау, мемлекеттік істерге, саясатқа тікелей араласып отыратын қызмет иелері болды әкімдер. Оған біздер көбінесе мына патшаның туыстары, патшаның жақын
жаңа жақын саяси қайраткерлері осы әкімдер болған болатын. Сонымен қатар келесі топтар олар жазғыштар болды. Жазғыштар деген олар енді біз білетіндей маңызды функцияны атқарды. Бірінші атқарған функциясы олар тарихтағы болған әрбір жалпы Египет тарихын, Египетте болған барлық саяси болсын, тұрмыс тіршілікке қатысты болсын, барлық оқиғаларды жазып суреттеп отыратындар болды. И сонымен қатар олар елден салық жинап отыратын және соларды тіркеп отыратын сол адамдарды олар болды. Сонда екі маңызды функцияны атқарған болады деп көрсетеміз. Бірақ негізгі атқарған функциясы көбінесе жазғыштар болды, яғни тарихты, оқиғаларды жазып отырды. Келесі патша, енді келесістер, мына жерде кішкене тоқталу өтеге, ежелгі Египеттің басқыншылық саясаты деп аталады. Ежелгі Египеттің басқыншылық саясаты ол көрші елдерге жаңағы Нубия мен Синай түбегінен бастау алады дейді. Бірақ олардың бұл жорықтары аймақпен ғана шектеліп қана қоймады. Сонымен қатар оның территориясы да өте ауқымды болды. Олар жаңағы қай аймақтарға жорық жасады десе, яғни Синай түбегінен өтіп таяу шығыс территорияларына да бірнеше рет жорықтар ұйымдастырды. Яғни Палестина, Сирия жерлеріне, оңтүстікте енді Нубия көбінесе жорық ұйымдастырған аймақтары. Вот осындай бір ерекшеліктері болды. Перғауындар сол уақытта өздерін қорғау үшін шетелдік жалдамашыларды қолдаған болатын. Енді осы жерде басқыншылық саясаты, жаңа түсіндіргеніміздей, олар көрші елдерге, жаңа таяу шығыс аймақтарына өте үлкен көлемде жорықтар ұйымдастырған түсінігі. Екіншіден енді олардың әскери ерекшеліктеріне тоқталып өтетін болсақ, ежелгі Египеттің әскерінің үш түрі болды. Біріншісі арбаға мініп айдайтын және арбаны пайдаланып соғысатындар болды. Олар кімдер? Яғни олардың структурасы қандай болды? Яғни олар атқа арбаларды жіктейді және арбада екі адам болатын болды. Арбада үстіңгі бір адам арбаны айдаса, екінші адам арбамен атқылай, арбада садақпен атқылап жауларға оқ жаудыратын болған, садақшылар болған екен. Екіншісі олар кімдер? Олар садақшылардың өздері болды. Негізгі атқылайтын топ, сосын ататын топтар. Одан кейін үшіншісі бұлар ең негізгі әскері сол уақытта ежелгі египеттіктердің жаяу әскерлері болды. Яғни ең негізгі соққыны да тастайтын, ең негізгі соққы жасайтын да солар болды. Соғыс тәсілінде де оларда осындай бір тактикалық ерекше бір стратегия, өз алдарына соғысудың бір ерекше стратегиясын қалыптастырды осыған орай. Яғни бірінші соғысқа олар кімдерді? Арбашыларды аттандырады, яғни соғыстың жағдайын білу үшін, бірінші сақтаншылық жасау үшін. Одан кейін садақшыларды қолданады, ал және одан кейін ең негізгі күш жаяу әскерді соққы жіберуге дейін аттандыратын болған. Енді перғауындар бірінші өздерін қорғау үшін шетелдік жалдамашыларды қорғады. Не үшін қолданды шетелдік жалдамашыларды? Өйткені қарапайым Египет жауынгерінің жағдайы сол уақытта өте мүшкіл болды. Не себепті? Өйткені жаяу әскерлердің барлығы перғауын үшін соғысады, бірақ соғыстан ешқандай трофей алмайды. Мысалға 100 мың әскер соғысқа барса, соғыстан түскен пайданы тек қана сол соғыста генерал алады. Яғни атақты да, мансапты да, ерлік көрсеткенде тек сол деп есептеп, барлық трофейді соғыстан тап болған пайдалардың барлығын, байлықтың барлығын сол генерал алып кететін болған. Сол себепті олардың қарапайым әскерлердің жағдайы оларда мүшкіл болды. Яғни олар дене ауыр істеріне жарақатын алса да оларға компенсация дейді ғой, былайша айтқанда ақша төленбеді. Қайтыс болса отбасыларын жағдайын ешқашан қарастырмады. Немесе соғыста олар ауру болып келеді міндетті түрде, жарақаттанады, ол асқынады, нәтижесінде олар қатты ауырады, отбасын асырауға дейін шама жетпейді, сөйтіп көптеген әскер адамдар қырылып қалған болатын. Сондықтан осындай жағдайды түсінген перғауын қарапайым өзінің әскерінен қатты қорықты. Сол себепті ол жалдамалы әскерлерді алып келді. Өйткені неге? Ол өйткені түсінді, қазір оларға ақша берілетін болса, олар міндетті түрде перғауынның қауіпсіздігін қамтамасыз етіп беретін адамдар болатындығын жақсы білді. Енді сосын басқыншылық әрекеттерінде, енді алғашқы басып шалған жерлері Сирия, Палестина деп атап кеттім, оны көрсеттім. Енді басқыншылық әрекеттері біздің заманымыздан бұрынғы
1525-1491 жылдар аралығында билік құрған 3-ші Тутмостың кезіне келді. 3-ші Тутмостың кезінде ең көп ірі жорықтар ұйымдастырылды. Көрші елдерге соның ішінде таяу шығысқа, яғни Сирияның өзіне 17 жорық 17 рет жорық ұйымдастырды. Алдыңғы Азия аймақтарына біздің заманға 1500 жылы тоже ірі жорықтарға аттанды. Жаулап алған аймақтары көбінесе Вавилон, Ассирия, Хет патшалықтарына болды. Яғни жаулап алу объектісі ретінде таңдалған аймақта. Сосын Тутмостың кезінде, үшінші Тутмостың кезінде оңтүстіктегі Нубияға ең ірі жорық жасалып, оның жері жексен мен жексенетілік байлықтар тартып алынып, бағындырылды ол территория. Кейін Египет пен ғалымдары жаулап алған кейінгі Египет, одан кейін Тутмостан кейінгі перғауындардың басқыншылық саясаты да дәл осы бағытта жүргізілді. Яғни Палестина, Нубия және Сирия жерлерінде ірі жорықтарды жалғастырып отырды. Ну, ірі жорықтар дегенде ол қалай? Мысалға Нубияны бір рет басқынды басып алады, бірақ екінші қайтара олар сол жерді қайтадан жаулап алуға келеді. Өйткені ол территориядағы қалған трофейді, яғни ол енді колониалды аймақ қой, сол жердегі байлықтарды алып кету мақсатында қайтып келіп отыратын болған. Қайтып сол территорияларға жорық жасап отырды. Египет жылнамасында 50 жыл ішінде 100 мың тұтқын алынған екен осы соғыстың кезінде. Сосын ежелгі Египетте біздің заманымыздан бұрынғы 1750 жылы шамасында кедейлер мен құлдардың көтерілісі болды. Не себепті кедейлер мен құлдардың көтерілісі оларда орын алды? Өйткені оларда орын алғанның басты себебі бұл халықтың бүгінгі таңдағы ызасы, кегі, ашуы, жағдай өте қатты қиын болғаннан кейін олар көтеріліске шығуға мәжбүр болды. Жаңа мен сіздерге жоғарыда түсіндіргендей, кедейлер мен құлдар олар көбінесе қоғамдағы ең изгой дейді ғой, ең төменгі сатта өмір сүретін адамдар болды. Олардың жағдайын ешкім қарастырмады. Байлықтың барлығы шонжарларға, перғауын отбасыларына беріліп отырған болатын. Ежелгі Египет мәдениетіне тоқталатын болсақ, біздің заманымызға дейінгі 4-ші және 3-ші мыңжылдықта қамыстан жасалған папирусқа таңбалы жазу иероглифтері пайдаланылған болады. Ежелгі Египетте иероглифті киелі жазу деп атап, оқу жазуды білгендерді данышпан деген екен. Ол кезде өз ойын суреттеп жеткізу өнердің керемет түрі болып есептелді. Сонымен қатар иероглифтердің жалпы саны 750-ге дейін болды. Алфавитте 24 дыбыс таңбаланды. Жазу үшін папирусты пайдаланды. Алғашқы иероглифті оқыған ғалым Шампильон болды. Адамдар тастың үстіне құм сеуіп, текстеуді бұрғылап, тесуді 7000 жыл бұрын үйренген болатын. Енді осы жерде кішкене ақпараттарды есте сақтап алуымыз керек. Яғни біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші және 3-ші мыңжылдықтарда папирус таяқшалары пайдаланылды. Ең алғашқы Египетте пайда болды, есте сақтаңыздар. Кейін олардың жазу жүйесін иероглифтер деп атады және олардың иероглифтерінің саны 750-ге дейін жетті. Және оларда 24 дыбыс болды. Бұлар енді де міндетті түрде кездесетін сұрақтар, осыны жаттап алуымыз керек. Міне осындай бір ерекшеліктері болды. Яғни ежелгі Египеттің мәдениеті, яғни байларды ғана қарастырып қана қоймай, ғылым білімі, мәдениеті де жоғарғы деңгейде дамыды. Математика. Енді ғылымдарында, ғылым салаларында бұлар енді шамалы қосөзендіктерге ұқсас болды. Яғни ғылым мен белгіленген ғылымда ғалым адамдар емес, діни қайраткерлер көбінесе айналысты. Кімдер? Олар абыздар болды. Абыздар математиканы дамытты. Яғни ондықтар жүйесін енгізді. Яғни осы біз бүгінгі таңда ондық жүйе бар ғой, санау жүйесі. Сосын арифметика, геометрия сияқты ғылымдардың көбісі осы Египетте пайда болып, Египетте дамыған болатын. Сосын көптеген енді мына миллион деп біз қазір айтып жатқан сандар бар ғой, біз оғаларға кейін келе атау берді ғой миллион деген. Ал ол кезде миллион деген атау әлі болған жоқ. Сол себепті көпті, миллионды түсіндіру үшін олар екі қолын көтеріп осы сандарды көрсетіп отыратын болған. Астрономияға тоқталайық, иә. Египеттіктер аспан әлемі жөніндегі білімдері негізінде тұңғыш рет жасалған күнтізбені ойлап тапты. Бірінші және мына
күнтізбе бар ғой бізде күнделікті қарастырып жүрген, міне соны да ойлап тапқан осы египтіктер болды. Астрономия оларда маңызды ғылым салаларының бірі болды. Бірінші және екінші су тасқыны қай кезде болатындығын, яғни барлық табиғи апаттарды, барлық елдегі саяси экономикалық процестердің көбісін олар осы астрономияға жаңағы болжау арқылы анықтап отыратын болған. Және енді біз білетін 365 күн 12 айдан тұратын күндік жүйені де, жаңағы айды да, күндік жүйені де осы алғашқы пайдаланғандардың бірі осы египтіктер болды. Медицина енді оларда өте жоғары деңгейде дамыды. Дәрігерлердің өздерінің жеке түріне мамандаған түрлері болды. Тері, көз, асқазан, тыныс, тағы басқа да басқа жаңағы тері адамның ағзаларына жауапты өзінің дәрігерлері болды. Олар операция жасап отыратын болды. Арнайы медициналық айналған құрылғылар да өте болды. Және ежелгі Египетте медицинаны өмір үйі деп атап кеткен болатын. Ол да енді де кездеседі. Осыны да есімізде сақтаймыз. Өмір үйі бұл медицина. Осы есте сақталсын. Қазір мына жерде бір қателік кетіп қалыпты. Соны реттеп жіберейік. Медицина деп ашылды, айтылды. Так, сонымен қатар білім беру саласы да оларда жоғары деңгейде дамыды. Білім беру саласы, яғни барлық ғылым салалары, астрономия, математика, физика, дін білімдері де жақсы берілді. Бірақ білімді барлығын барлығы бірдей білім алу мүмкіншілігі болмады. Жаңа біз айтқандай, бай отбасылардың балалары ғана оқыды көбінесе оларда. Ал кедей болсаң, сен білім алуға құқылы болмадың. Яғни тек қана байлардың баласы оқыды. Бірақ сонымен қатар білім тек қана ер балаларға берілді. Қыздарға білім ешқашан да берілмеді. Қыздар білім алуға мүмкіншілік болмады. Білімді көбінесе сабақты барлығын берген енді абыздар болды. Өткен жан айтты қой, ғылымға және дінге жауап беретін көбінесе осы абыздар болатын. Әдебиеті де оларда өте көптеген мифтерді кездестіруге болады. Яғни мысалы Осирис пен Исида шығармасы, оларда кездесетін мифтік аңыз, саяхат сапарлары деп аталатын Синухет әңгімесі, сонымен қатар шаруалар гимні, яғни астық тасушының әні деген секілді жаңағы гимн сондай өлең түрлі әні болған екен олардың өздерінің. Міне осындай әдебиетінде осындай көп деген осындай маңызды шығармалары болды. Енді жаңа айтып кеттік қой, әскерлерінде деп тоқталып кетейік. Гимн мәселесі, ән мәселесіне тоқталайық, иә. Көбінесе мына соғыстың кезінде олардың мына ежелгі египтіктер әскерлері тактика мен стратегиядан бөлек, олар ерекше тәртіппен ерекшеленген екен. Яғни соғыстың кезінде парад дейтін түсінік ежелгі Египетте болған. Яғни олар шаг жасай отырып, әрбір қадам жасай отырып, сол қадам арқылы әуен айтып отыратын болған. Нақты қандай әуендер дегенде, әуендерді өздерінің тілдеріндегі әуендерді айтуы мүмкін. Бірақ енді қазіргі таңға бізге жеткен енді гимнді осы әні дердің бірі осы астық тасушының әні болған екен. Вот осындай бір ерекшелік болды оларда. Енді дініне тоқталатын болсақ, енді діні оларда перғауындар, перғауындарды құдайға тиіп, құдай болды олар. Оларға бәрі табынды, бағынды, храмдарды да солардың құрметіне салғызған болатын. Билік, бірақ енді кейін жаңағы перғауындар, енді әулет қой, перғауын үлкен 18 әулеттен тұрды, иә, перғауындар. Билік барлығы сақталып қалды. 18 әулеттен тұрса да, бірақ перғауындардың белгілі бір патшалық патшалардың әлсірейтін уақыты келеді. Міне дәл осы уақыт келген кезде билікті абызда билікті белгілі бір топ өкілдері алып алады. Мысалы тарихта ондай өте көп болды. Ондай оқиғалар да өте көп болды. Мысалға 19-шы ғасырда, 20-шы ғасырдың басында Қытайдан кездестіруге болады. Яғни Пуйды биліктен құлатып тастап, Юан Шикайды билікке алып келу, біз оны әлі өтеміз, иә, осындай болды. Дәл осындай процесс ежелгі Египетте де жүрді, яғни абыздар перғауындардың билігін өз қолдарына шоғырландырып алады. Яғни перғауындар саясатта қалады, аты ғана қалады, оларға құдай дейтін атақты береді, бірақ оларды саяси істерге көп араластырмайды, барлық саяси істерді абыздар өз қолына алады. Сөйтіп осыны пайдалана отырып мемлекетте дінді саясаттың негізгі, дін арқылы саясатты діннің құралына, дінді саясат
дағы негізгі құралға айналдыруға тырысты. Сол үшін біздің заманымыздан бұрынғы 1491-1400 жылдары Амин Хотеп дейтін патша, 4-ші, ол үлкен діни реформа жүргізген болатын. Алайда енді біздің заманымыздан бұрынғы 16-шы ғасырда Эхнатон дейтін перғауын абыздардың осындай саясаты дұрыс емес екенін түсініп, оған қарсы шығып, кейін билікті ықпалды өз қолына қайтарып алады. Құдайлар, енді былайша қарап отыратын болсақ, әрбір халықтың, әрбір жаңағы мемлекеттің өзінің құдайлары болады. Мысалға, күн құдайы Амон-Ра, жер құдайы Геб, ақылдың құдайы Тот, әйелдерді жиелеп жебеуші құдай Бастет, аспан құдайы Нут, жақсылық өлілер патшалығының құдайы Осирис, әйелдерді қолдаушы Кубию құдайы Исида, қуаншылық боран құдайы Сет, перғауындарды қолдаушы құдай Гор, Осириске өлгендерді апаратын құдай Анубус, шындық құдайы Мат, түнек құдайы Алоп, өгіз құдайы Апис, қолтырауын құдайы Себек, махаббат құдайы Хатхор, тас құдайы Бен-Бен, Ніл өзені құдайы Хапи болды. Жаңа осындай құдайлардың тізімі жаңа қос өзендіктерде кездесті. Құдайлар енді Плайфа ежелгі дінде, египеттіктерде дін ол көп құдайға сенушілік болды, көрініп тұрғаныңыздай. Яғни дәл осындай тенденция қос өзенде де болып, басқа халықтарда да болды, оны әлі де қарастыратын боламыз. Бірақ мыналарды міндетті түрде жаттап алуымыз керек, құрметті оқушылар. Осыны ұмытпайық, жарай ма? Енді Египеттің храмдарына тоқталайық. Египетте жаңағы Мемфис негізгі саяси администрациялық орталық болса, Фивы қаласы бұл не болды? Фивы қаласы храмдар астанасы деп, қаласы деп атауға болады. Өйткені барлық пирамидалар, ірі храмдар осы аймақта тұрғызылған болатын. Енді осы храмдарға тоқталатын болсақ, иә, Фивы қаласындағы храмдардың түпкірігі құпия бөлмелерде құдайдың мүсіні болған. Құдайлардың мүсіні көп болған, яғни өте түпкір бөлмелерде. Храмдарға тек перғауындар және абыздарға ғана кіруге рұқсат берілген, басқа ешкім кіре алмаған екен. Үлкен храмды салу үшін 800 мың құлды пайдаланған. Храмдағы бөлмелердің саны 200-ден астам мүсіндер болған екен, яғни жаңа құдайлардың мүсіндері. Ал ең ежелгі пирамидалар, олар Сфинкс болды, яғни үрей атасы деп атаған. Одан кейін Джосер біздің заманымыздан бұрынғы 5000 жыл бұрын салынды. Міне осындай бір ерекшеліктер бар. Енді ең ежелгісі Египет пирамидаларының ішінде ең ежелгісі Хеопс болды, яғни біздің заманымыздан бұрынғы 2600 жылы салынды. Пирамиданы салу үшін 100 мың адам тартылды. Пирамида құрылысы 20 жылға созылып, оған кеткен тас саны 200 миллион 3300 мыңға дейін болды. Әр тастың салмағы 2,5 тоннаға дейін болды. Биіктігі 150 метр, 50 қабаттық үйден тұрған екен. Пирамидалар туралы грек ғалымы Геродот 100 мың адамның орнына 3 ай сайын ауысқандығы жайлы жазған. Мазарлары тоналмайған перғауынның денесі бұл Тутанхамон болды, оны тапқан Картер 1922 жылы болды. Пирамидалар біздің заманымыздан бұрынғы 2000 жылдықтан бастап салына бастады. Бұл ақпараттарды міндетті түрде жазып, конспект жасап, жаттап жүріңіздер, өйткені бұл ұлттық бірыңғай тестілеуде кездесетін, біз білетін сұрақтар. Жарай ма, міне осындай бір ерекшеліктер болды. Және тағы мына жерде қалып қойған ақпаратымыз бар, осыны түсіндіріп кетейін. Енді жаңа әрбір мемлекеттің, халықтың, елдің әлеуметтік табы болады. Міне дәл осындай әлеуметтік иерархия ежелгі египеттіктерде де болды. Ол ең жоғарғы сатыда перғауындар тұр. Перғауындардан кейін абыздар, одан кейін егіншілер мен қолөнершілер және құлдар болды. Бұл жерде заңды сұрақ туындайды. Әкімдер және осы жерде біз білетін жазғыштар қайда, олар топқа кірмей ма деген секілді. Әкімдер мен жазғыштар бұлар перғауындар администрациясында, яғни перғауынға қызмет еткен адамдар, яғни оған барлық халық бірдей кіре алмайды. Халықтың көп бөлігі әкім немесе жазғыш бола алмайды. Сондықтан оны әлеуметтік тап деп қарастырмады. Ал абыздар кірді. Неге? Өйткені абыздар біріншіден мұғалімнің, ұстазының функциясын атқарды, балаларды оқытты. Екіншіден олар діни қызметкер болды. Ал енді дінге жақын болу, діни адам болу ол кезде жоғары мәртебе болды. Сондықтан көптеген білікті, байқуатты адамдар, ғалымдар осы абыз болуға талпынған болатын. Егіншілер мен қолөнершілер енді олардың қатарына
егін егетін қарапайым шаруаларды да байларды да жатқыза аламыз, яғни егін арқылы байыған қолөнершілерді да жатқыза аламыз, қолөнермен ақша тауып байыған немесе қолөнері дұрыс дамымай кедей болып өмір сүрген адамдарды да жатқыза аламыз. Ең төменгі сатыда кие жаңағы ежелгі Египетте құлдар бол, яғни оларды тірі өліктер деп атады. Олар ешқашанда Құдайдың перғауының деңгейіне, абыздың деңгейіне көтеріле алмаған. Және ол құлдардың көп бөлігі шетелдіктер болды. Яғни Палестина, Сирия жеріне жаулап алған жерлерден әкелінген құлдар болды. Және осы құлдар, оларды ешқандай құқық болмады, оларды сатып жіберу, сатып алу құқығы толықтай болды. Және сонымен қатар, мына біз көрсеткен жоғарыдағы ірі пирамидалардың барлығын негізінен құлдар салдырған болады. Назарларыңызға рахмет. Осы сабақ YouTube арнасында жүктеледі. Келесі сабақта кездескенше, қош сау болыңыздар.